Әлемнен бірер ақпарат, Таулы Қарабақта Армения мен Әзірбайжан полициясы арасында атыс болды. BBC-дің хабарлауынша екі жақтан да қаза тапқандар мен жараланғандар бар. Тараптар атысты кім бірінші болып бастағанына қатысты түрлі айғақ келтіреді. Әскерилер қару жарақ пен оқ-дәрі тасымалдауы мүмкін көлікті тексермек болды деген ақпар бар. Мұндай мәліметті Әзірбайжан қорғаныс министрлігі таратты. Ал Арменияның полицейлері жұмысқа бара жатып қоршауға түскенін айтады.